Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Айдекенова Назгүл Қайыркенқызы, өнеркәсіптік көлік кафедрасы. Сабақтың атауы – жүк және коммерциялық жұмыстарының негіздері. Сабақтың тақырыбы – ашық жылжымалы құрамда жүктерді орналастыру мен бекітудің негізгі сұрақтары. Жоспар. Бірінші, ашық жылжымалы құрамда жүктерді орналастыру мен бекітудің өзектілігі. Екінші сұрақ, жүктерді таңбалау түрлері мен мәні. Үшінші, ашық жылжымалы құрамда доңғалақ жүрістегі жүктерді орналастыру мен бекіту. Бірінші, соңғы жылдары диаметр 8 метр, ұзындығы 90 метр жоғары тасымалдау жүзеге асырылды. Көп трансформаторлардың массасы 300 тонна және одан көлемдер диаметрі 12 метр, массасы 600 тонна, диаметрі 5,5 метрге дейін, ұзындығы 90 метрден асатын және массасы 650 тонна шамасында бағаналарды тасымалдау рекордты болды. Келесі суретте көрсетілгендей, Мәскеуде ескерткіш үшін арналған постаменті тасымалдау кезінде 128 доңғалақты автотрейлер қолданған болатын. Пойыздың массасы 300 тонна, ұзындығы 12 метр, платформаның ені 6,5 метр болатын. Шетелдік тәжірибеге сүйенсек, массасы 2000 тоннадан асатын жүктерді тасымалдау мысалдары келтірілген. Мысалы, Трабоса испан фирмасы массасы 5000 тоннадан үлкен заводтық блокты өндіру орнынан пайдалану орнынан дейін тасымалдады. Голландиялық көліктік құрастыру фирмасы Англияға толық құрастырылған технологиялық сутегі тотығын өндіру бойынша қондырғыны тасымалды жүзеге асырды. Осымен құрылыс ұзақтығын бір жылға астамға қысқартты. КСРО-да аммиакты өндіру үшін жоғарғы дәрежелік дайындығы бар, массасы 21660 тонна құрылғылардың 168 бірлігін тасымалдау жүзеге асырылды. Теміржол көлігінде габаритсіз жүктерді тасымалдау кезіндегі ең қиын сұрақтардың бірі көпір габариті болып табылады. Бүгінгі уақытта массасы 500 тонна жүк теміржол желісінде шекті болып табылады. Және осы сұрақты ауыр жүктерді тасымалдауды ұйымдастырған кезде және жүк және коммерциялық жұмыстарды орындау кезінде ескеру қажет. Екінші негізгі бөлім – жүктің ораушына таңба мен этикеттерді жапсыру мақсаты. Көлікті экспедиторлық агенттікке жөнелтілімді жеткілікті толық көлімде сипаттауға, жүкті клиентке бағыттауға мүмкіндік беру. Егер таңба мен этикеткалар қорапта анық көрсетілмесе, немесе өшіп қалған болса, онда жөнелтілім жүгі қолды салуға оңай мүмкіндік беретіндей кідіреді. Немесе бұрыс маршрутқа бағытталады. Сондықтан да тасымалданатын жүк қатысты таңба мен этикеткан дұрыс орналастыру қажет. Ескі белгілер мен таңбалар өшіріліп тасталу керек. Таңбалаудың мақсаты келесідей міндетті талап етулердің айнасы болып табылады. Әрбір жөнелтілген жүк бірлігі бағытталған жолмен жүруі және белгіленген жерге жетуі керек. Сақтау, тасымалдау, тие түсіру жұмыстары мен ораушты ашу кезінде жүктік бірлікке ұқыпты түрде көңіл бөлу керек. Жүк комплекті және сақталған түрде жеткізілу керек. Жүктік бірліктің түрлері келесілер. Қораптағы жүк, қорапсыз жүк немесе бөлшектері орналған жүк, бума түрде бекітілген бірнеше қорапсыз жүк бірлігі, пакетті құрайтын қораптағы бірнеше жүк орны. Тасымалдау кезінде жүкті дұрыс әрі нақты таңбалау тез жеткізілімен жүктің сақталу сапасына әсер етеді. Көлікті қораптарды таңбалау мест 14-192-77 бойынша белгіленеді. Жүктерді таңбалау бұл үлгі қалып көлікті қораптағы жүктерді сақтаудағы тиеу түсіру жұмыстарымен барлық көлік түрлерінде тасымалдаудағы таңбалау ережесін көрсетеді. Бұл қауіпті тез бұзылатын және ерекше гигиеналық немесе карантин жағдайын талап ететін жүгі бар қораптарды таңбалауда, сондай-ақ жарнамалық сипаттағы таңбалауда таратылмайды. Таңбалау өзгеше мәтіннен және қажет жағдайда ескерту белгілерінен тұруы керек. Өзгеше мәтін негізгі және қосымша жазудан тұрады. Негізгі жазу бұл қабылдаушы мен белгіленген орынның атауы. Қосымша жазуға мыналар жатады: ұзындығы, ені және биіктігі, жөнелтушінің аты, жөнелту орны, әрбір жүк орнының реттік нөмірі мен жүк орнының саны, жөнелту белгілері, оралған өнімнің шартты белгіленуі, бөлшектің алымына реттік нөмірден алтын ала жазылады. Ескерту белгілері жүкке дұрыс көңіл бөлу арқылы көрсетілуі керек. Байқамыр, сынғыш, ілгішпен көтермеу керек. Жоғары домалатып жылжытпау керек. Қыздырудан
қыздырындан қорқады. Аса орыны ұлғалдылықтан қорқады. Ауырлық орталығы санлаусыз қорап, сәулеленуден қорқады. Жабық жылжымалы құрамда жүкті тасымалдау кезінде қорапты таңбалау үшін қағаздан, картоннан немесе фанерден жасалынған таңба қағаз қолданылады. Жүкті көп сақтау жағдайында қорапқа таңба қойға болады. Ұсақ және аз тонналы жөнелтілім жүктерін жалпы қолданыстағы жерге жөнелтушінің таңбасынсыз тасымалдауға қабылдаған кезде жөнелту станциясы немесе жүк жөнелтуші әрбір жүк орнына теміржолдық таңбасын қояды. Мұнда бөлшек түрінде көрсетіледі, яғни алмына жөнелтуге қабылданған жүк кітабының реттік номері және сызықша арқылы орын саны. Бөліміне жөнелту жолының шартты номері және сызықша арқылы жөнелту станцияның шартты номері жазылады. Темір жолдық таңба жөнелту таңбасы қойылған жүк орнында көрсетілуі керек, және де жапсырмада көрсетіледі. Ашық жылжымалы құрамда немесе теңіз көлігінде жүкті тасымалдауда таңбаны анық әрі жуғанда кетпейтін сырмен, яғни бояумен, қорапқа немесе металдық таңба қағазға жазу керек. Қолмен таңбалау жүргізілмейді. Таңбалау үшін қаралак және эмаль ұсынылады. Соңғы кезде өндірістік процесте жүкті таңбалауды жеңілдететін техникалық құрылғылар қатары пайда болды. Лазерлік таңбалау құрылғысын азық-түлік, химиялық немесе өндірістің басқа да салаларында қолдануға болады. Экспортқа қойылған жүктердің қорабын таңбалау тапсырыс құжатында көрсетілген үлгі бойынша қойылады. Экспортқа қойғандағы жазу тапсырыс құжатында көрсетілген тіл бойынша жазылады. Тропикалық атқарылымдағы экспорттық жүктерді қоюда қорапқа қызыл бояумен үлкен Т әрпін және орау күнін дөңгелекке алып жазу керек. Алымына ай, бөліміне жыл жазылады. Үлкен Т белгісінің өлшемі 50 мм, ай және жыл цифры 30 мм. Теңіз көлігінде қауіпті жүктерді тасымалдау кезіндегі таңбалау мен таңба қағаздар қауіпті жүктерді теңіз көлігінде тасымалдау ережесіне сай. Ал теміржол көлігінде тасымалдау кезінде теміржол көлігінде қауіпті жүктерді тасымалдау ережесіне сай болуы керек. Қазіргі кезде тауарлық жөнелтілімдік арнайы және көліктік таңба түрлері бар. Жөнелтілімдік тауарлық және арнайы таңбаны жүк жөнелтуші, көліктік таңбаны тасымалдаушы немесе оның агенті қояды. Алып сату шартын келісіміне байланысты таңба келесідей мәліметтен тұрады. Тауарлық тауар аты, зауыттық орауыш, тапсырыс номері және құжаты, сорт шығу уақыты. Жөнелтілімдік жөнелту және белгіленген орны жөнелтуші мен қабылдаушының аты жөні, орнының жалпы саны, брутты және нетті массасы. Көліктік партиядағы орын саны, бір көліктік құжатта тасымалдауын партиядағы жүк орнының реттік номері. Арнайы тауарды сақтау, шамадан тыс жүктеу, тасымалдау, пайдалану кезіндегі көңіл бөлу тәсілін көрсететін ескерту белгілері мен таңбалары. Төмендегі көрсетілген іс-шаралар жүк жөнелтушінің сәтсіз таңбаны қоюдан және этикетканты жапсырудан туатын жүктердің ұрлану қаупінің төмендеуіне көмектеседі. Анағұрлым бағалы немесе оңай ұрланатын жүктерді жарнама немесе басқа да сыртқы этикеткалардың көмегімен құрамды ашудың қажеті жоқ. Ұрлықшылардың назарын аударатын жақсы танымал компаниялар мен өнімдердің фирмалық жарнамалары олар үшін тікелей шақыру белгісі болып табылады. Көліктік фирмаға жүкті жөнелтуден бұрын жүк жөнелтушінің және клиенттің мекен жайы және аты нақты әрі дұрыс таңбаланғанына көз жеткізу керек. Көліктік ұйымның анықтамасына және белгіленген бағасына сай әр қайсы жүк қорабы этикеткамен немесе таңба қағазымен белгіленуі керек. Морт сынғыш жүктерді, мысалы шыны, белгілі таңба қағазбен таңбалау керек. Қажет болмаған жағдайда ескерту таңбасы бар жүк контейнеріне тапсырыс бермеу керек. Тапсырыс бойынша жөнелтілетін жүктердің қорабының әр қайсын белгілі символмен немесе нөмірмен жөнелтілім тапсырымында және тасымалдау келісімінде көрсете отырып таңбалау керек. Экспорт орнындағы комиссионердің немесе агенттің сондай-ақ экспортталатын жүкті қабылдаушының аты жөні және мекен жайы көрсетілуі керек.
Қорапқа этикетканы берік әрі жақсы желіммен жапсу керек. Мүмкіндікке орай пайдаланған қорапты қолданбау керек. Пайдаланған жағдайда ескі этикеткалармен таңбаларды өшіру керек. Трафареттік типтегі мимеографиялық немесе баспалық құрылғылармен қорапты бағыттауға болмайды. Ондай құрылғылар мекен жайы анықталуы қиын түрде жеткізіледі. Ерекше күтімді немесе қоймалауды қажет ететін жүк қораптарына сәйкес таңбаларды қою керек. Мұндай ақпарат тасымал келісімінде де көрсетілуі керек. Жұмысшылардың қосымша білім алуын қадағалау керек. Оқытудың негізгі курсы таңбалауға қатысты жеке құрамдарын жоғалуына қарсы күрес шараларынан тие түсіру жұмыстарына этикеткалар жапсырудан, ескерту этикеткаларында көрсетілгендерді қадағалаудан, жөндеуді қажет ететін қораптарды таңбалауда және қорапқа көңіл бөлуден тұрады. Егер ерекше таңба қажет болса, онда үсті жоғары қарай, сол бағытта жоғары қарай, шыны, құрғақтығын сақтау, мұздатылған күйде сақтау және сол сияқты арнайы таңбамен қорапта көрсетіледі. Қажет болған жағдайда үсті немесе жоғары қарай сөзін толықтыратын немесе көрсететін бағыттама қою керек. Бұл бағыттамалар басқа таңбаның мағынасына әсер етпеуі керек. Жаңа таңба қойған жағдайда көлікті экспедиторлық ұйымға хабарлау керек. Жүкті шетелге жөнелту кезінде тие түсіру операцияларына қатысты нұсқаулар қораптың сыртқы жағына екі тілде жазылуы керек. Жұмыстың жоғарылауына және ыңғайына қарай жүкті таңбалаудың халықаралық стандарты бар. Келесіде осыдан үзінділер көрсетілген. Көліктік таңбалаудың басқару белгілері негізгі қосымша және ақпараттық жазбалары болуы керек. Басқару белгілері жүкке қарайлаудың әдісін көрсететін бейне. Негізгі жазбаларда мыналар болу керек. Жүк алушының қойылған рет бойынша толық немесе шартты тіркелуі. Жүкті түсірудің порты немесе станцияның міндетті түрде орнының атауы көрсетілуі тиіс. Егер аталған бекет темір жол болса, станция толық атауы және жолдың қысқартылған атауы болуы керек. Партия ішіндегі жүк орындарының немесе орындарының реттік номері бөлшекпен көрсетіледі. Жұпта партиядағы орындар реттік номері, тақта партиядағы орындар саны. Жүк орындарының саны мен реттік номері келесі жүктерді тасымалдауда көрсету керек. Әр тектес немесе сұрыпталған жүктерді бір типті қорапта, бір тектес жүктерді әр типтес қорапта, бір тектес жүктерді партияда түрлерін араластыруға болмайды. Жабдықтарын жинағы, бір вагондағы жүктерді ұсақтап тасымалдау, қосымша жазбалар ұстану керек. Жүк жөнелтушінің атауы қойылған рет бойынша толық немесе шартты түрде көрсетілуі тиіс. Жөнелтілген пункттің атауы теміржол станциясы мен жөнелту жолының қысқаша атауы арқылы көрсетілуі керек. Көлік ұйымдарының жазбалар және таңбалау реті көліктер министрлігі арқылы орындалады. Ақпараттық жазбалар ұстану керек. Жүк орнының брутты немесе нетті салмағы килограммен өлшенеді. Нетті салмағы орнынан өнімнің санын көрсетуге болады. Сондай ақ өнімді сипаттайтын қапта таңбалануы көрсетілсе, брутты немесе нетті салмағын көрсетіп керек емес. Жүк орнының шектік өлшемі сантиметрмен өлшенеді. Ұзындығы, ені және биіктігі, диаметр мен биіктігі. Жүк алшық жылжымалы құрамда тасымалданғанда шектік өлшем 1 метрден аспаса, өлшем көрсетілмейді. 1,2 метр жабық және 0,7 метр әуе көлігімен тасымалдауда. Негізгі қосымша және ақпараттық жазбалардың орналасуы. Жәшіктерде бір жақ шетіне торлы жәшіктер мен сыртында тақтайшасы бар жәшіктерде таңбалауды орналастыру мүмкіндігі қамтамасыз етілуі керек. Тақтайшаларын жабыстырылуы, жарықшақтар арасындағы сәулеленуден бекітілуі және басқа. Үстіне белгісі бар жүктерді сақтап ашық жылжымалы құраммен тасымалдауда көлік таңбалануы қосымша түрде қаптаудың қақпағының жоғарғы жағына салынуы керек. Бөшкелер мен барабандарда біреуінің түбіне таңбаны сыртқы тұрқына енгізуге болады. Қаптарда тігістің жоғарғы бөлігіне, тюктарда бір жағының жоғарғы шетіне,
кипаларда артқы жоғарғы шетіне, жанының жоғарғы шетіне де салуға болады. Жүктің және қораптың басқа түрлеріне қапталмаған тасымалды қораптарда ыңғайлы жақсы қаралған орындарда салынады. Табандықсыз немесе төрт кірмелі табандықтармен құралған пакеттерге таңбаны көрші жағына немесе артқы жағына артқы жоғарғы шетіне салады. Екі кірмелі табандықтан құралған пакеттерге таңбаны екі жақ ұстайтын шетіне салады. Таңбалауды типографиялық, құймалы, электролитті әдіспен, трафареттік бояумен, штемпелеу арқылы, қалыптау арқылы, күйдіру, қысымдау, машинкаларда баспа арқылы, таңбалау машиналары арқылы салады. Яшықтарда жүк алушының және белгілену пунктін атауы нақты және бөлшектену арқылы салуға болады. Сонда аяқ. Яшықтарда және қораптарда партиядағы жүк орындарының саны мен реттік номері алушыға дейін сақтық қамсыздандыру шартының қолдан жасылған нұсқасы болу керек. Яшықтар қорапқа клеймен, болтпен, шегемен, сымдармен, шпагаттармен және басқа да материалдармен бекітіледі. Таңбалауға қолданылатын бояу көшетін және жуылып кететін болмау керек. Бояу суға, жарыққа, тұзға және тропикалық климаттың жоғарғы және төменгі температурасына төзімді болу керек. Басқару белгілері және жазбалар ашық түсті орында қара, ал қара түсті орында ақ болу керек. Көлік таңбасы әрбір жүк орнына салыну керек. Негізгі қосымша және ақпараттық жазбаларды барлық жүк орындарына салуға болмайды. Бірақ бір текті жүктерді темір жолда ашық вагонмен тікелей тасымалда төрттен кем емес жерге орналастырады. Негізгі қосымша және ақпараттық жазбаларды салмауға болады, егер жүкті автомобильмен тасымалдаса және амбибап контейнермен тасымалдаса. Басқару белгілері мен ұяшықтарын таңбалау өлшемі. Таңбалану ұяшығына негізгі қосымша және ақпараттық жазбаларды орналастыру 60-тан кем болмау керек. Жанынан ұсынылатын қатынас 2-3 ауқымы болу керек. Басқару белгілері және тасымалдау таңбасын немесе басқару белгілерін бір ұяшыққа орналастыру кезінде өлшемін үлкейтуге рұқсат. Типографиялық әдіспен дайындалған ұяшықтарда белгі ұяшық шетінен 5 мм қашықтықта салыну керек. Таңбалау жазбаларын орналастырудағы қаріптерін биіктігі 3, 6, 8, 10, 15, 30, 50 және 100 мм. Қаріптің биіктігі 3 немесе 6 мм қорапқа тікелей салу кезінде қолданылмайды. Негізгі жазбалар мен көлік ұйымдарының қорапқа салу қаріптерінің ұсынылатын биіктігі 30 мм, жүк орнының ұзындығы немесе ені 0,5 метрге дейін, 50 мм, жүк орнының ұзындығы немесе ені 0,5-тен жоғары 1,5 метрге дейін, 100 мм, жүк орнының ұзындығы немесе ені 1,5 метрден жоғары. Қосымша және ақпараттық жазбаларға ұсынылатын қаріп биіктігі 10 мм, жүк орнының ұзындығы немесе ені 0,5 метрге дейін қоса. 15 мм жүк орнының ұзындығы немесе ені 0,5 метрден жоғары 1,5 метрге дейін. 30 мм жүк орнының ұзындығы немесе ені 1,5 метрден жоғары. Қорапқа тасымалдау таңбасын тікелей орналастыра алмағанда жазба биіктігін 1-2 градацияға дейін төмендетуге болады. Жүктерді таңбалауда қосымша талап экспортқа шығару. Экспортқа шығарған жүктердің көлік таңбасы 7-2, 7-4, сыртқы сауда байланысындағы тапсырыс жүктелімде орнатқан қосымшалар мен өзгерістерге сәйкес келуі тиіс. Негізгі жазба шетел сатып алушының тапсырыс нөмірі немесе келісім нөмірі, тапсырыс жүктелім нөмірі, жүк орнының нөмірі бөлшекпен көрсетіледі. Жұпта партиядағы орынның реттік нөмірі, тақта партиядағы орындар саны. Шетел жүк алушының толық немесе шартты атауы, тиеу кезіндегі станция немесе порт көрсетілген белгілеу пунктін атауы, жүкті белгілеу елі, жүкті белгілеу станция және жолы, жүк жөнелтуші маркасы және тауарлық белгісі, қосымша жазба, экспорттаушы ұйымының атауы толық немесе шартты. Жүк жөнелтілген пункті, жөнелтілген станция және жол. Ақпараттық жазбада
Сантиметрдегі жүк орнын габариттік номері, килограммдағы нетті және брутты салмағы, куб метрдегі жүк орнын ауқымы, салмағы 1000 килограммнан асатын жүкті су арқылы тасымалдауда қосымша жүктің брутты салмағын жәшіктің 10 жақ жоғары 4 бұрышына да қырының жоғарғы шетінен 10 сантиметр қашықтатып енгізеді. Тасымалдау тамбасын сыртқы сауда байланысында көрсеткендей орыс шетел тілдерінде жазады. Қораптың 1 метрге дейін ұзындығы мен еніне байланысты тамбаны тапсырыс жүктемеде көрсеткендей тілде жазады. Параллелепипед тәрізді қораптарда немесе жәшіктерде тамбаны артқы және жанындағы қабырғасына енгізеді. Цилиндр тәрізділерге жүк орындарының тамбасын негіздеріне салады. Егер қораптың құрылысы мен өлшемі жанына және артқы қабырғаға тамба салуға сәйкес келмесе, тамбаны жаны мен артына қоса қақпағына да салады. Көлікті қорапты сипаттайтын тамбалау. Қорапты сипаттайтын тамбаның мазмұны. Мекеме мен өндіріс атауы немесе тауарлы белгі. Қалыптама құжат бойынша қорап нөмірі. Қалыптама құжатының мазмұны. Көп жақты қорапта жазбаларда көп айналымды деген жазба болу керек. Қаптан басқа қорапты сипаттайтын тамбаны қорабына өндірушісі салады. Қапты сипаттайтын тамба қаптың өзі қапталған кепалар немесе байламдарда көрсетіледі. Қораптарды сипаттайтын тамбаларды яшықтарға салуға болады. Қораптарды сипаттайтын тамбаларды жәшіктерде жүкті сипаттайтын тамбадан бос қабырған артқы жоғары бұрышына салады. Ұстағышы бар жәшіктерге жәшік қабырғасын жанына. Бөшкелер мен барабандарда жүкті сипаттайтын тамбадан бос қабырғаның түбіне. Тамбаны тұрқына салуға болмайды. Балондардың түбіне салынады. Канистр, фляг сияқты қораптың бұл түрлеріне қалыптама құжатта көрсетілген орынға тамба салынады. Қорапқа тамба салудың әдістері ағаштан жасалған трафарет бойынша бояумен штемпельдеу, күйдіру қолданылады. Қағаздан жасалған штемпель мен типографиялық әдіс қолданылады. Темірден жасалған қысым мен трафаретті бояу қолданылады. Пластмассаларға пресс-форма түрінде тамба енгізіледі. Қорапты сипаттайтын тамба арнайы тамбалау машинасымен де салынады. Қаптауға арналған көлік қораптарына қауіпті жүктер тасымалдау және сақтауда тамбалау мес 26319 бойынша орындалу қажет. Тамбалау жүк тасымалы үрдісінің ажырамас бір бөлігі. Тамбалаудың басты мақсаты толық көлемде жөнелтіліп жатқан жүктердің қасиетін сипаттау үшін, яғни тасымалданып жатқан жүктің түріне қарай қорапқа басқару белгілері, негізгі қосымша және ақпарат жазбалар енгізіледі. Қазақстан Республикасының шекарасында жүк қораптарына салынатын зат тамба мен тамбалар 1998 жылы қаңтарында күшіне енген халықаралық стандартқа сәйкес орындалады. Келесі суретте мортсынғыш абайла өлшемі 74-105 мм, жақтауы қара сызық, қағаз түсі ақ, бейнесі қара түсті бокал, соғылатын жүк, абайла, күн сәулесінен сақтау керек, яғни оның мағынасы жүкті жылулықтан сақтау керек. Келесі сурет ылғалдылықтан сақтау керек. Оның мағынасы, яғни өлшемі 74-105 мм, жақтауы қара сызық, қағаз түсі ақ, бейнесі 6 тамшысы бар қара түсті ашылған қолшатыр. Жазбасы, яғни мәні, жүкті ылғалдан сақтау керек. Тез бұзылатын жүктер. Мағынасы, тез бұзылатын, яғни жүктерге ет, балық, балықтан жасалған өнімдер жатады. Келесі суретте ілгіштермен алуға болмайды, яғни жүк көтеруге ілгіш қолдануға болмайды. Температура шектілігі, оның мағынасы температура диапазоны, жүкті сақтау немесе басқару кезіндегі жүктер жатады. Келесі сәулеленуден сақтау, мағынасы кез келген сәулелену жүктің қасиеті мен олардың өзгеруіне әсер етеді. Герметикалық қаптама. Яғни тасымал кезінде тиеу және сақтау жұмысын жасағанда қаптаманы ашуға болмайды. Келесі суретте қаптамалау орны, мағынасы жүк көтеруге арналған шынжыр мен арқандар орны көрсетілген. Бұл арадан арбамен көтеруге болмайды. Яғни жүк көтеру кезінде арба қолдануға болмайтын орынды көрсетеді.
келесі суретте жоғары, яғни жүк жағдайының дұрыс тік екенін көрсетеді. Ауырлық ортасы жүктің ауырлық ортасын көрсетеді. Ескерту. Мысалы, белгінің орналасуы ауырлық орнын көрсетеді. Белгі ортасы геометриялық ауырлық ортамен сәйкес келмесе, салынады. Келесі сурет тропикалық қаптама. Түйе түсіру жұмыстары кезінде қаптаманың бұзылуы тропикалық климаттың жүк тасымалымен сақтау кезінде жүк бұзылуына әсер етеді. Мағынасы үлкен Т әрпі тропикалық қаптама белгісі 0000 дегеніміз қапталған айы мен жылы көрсетіледі. Қабаттауға болмайды. Жүкті қабаттауға болмайды. Осындай белгісі бар жүкті тасымалдау және сақтау кезінде басқа жүктер үстіне қабаттауға болмайтынын көрсетеді. Келесі сурет. Жүкті тура тік көтеру керек. Көтеру тек жүкке тік орындалу керек, сондай қаптамадан көтеруге болмайды. Осы жерден ашылады. Қаптаманы тек көрсетілген орыннан ашу керек. Келесі сурет. Жылу және радиоактивті сәулеленуден сақтау керек. Жылу немесе сәулеленудің жүкке түсуі, оның бағалылығын төмендетуі немесе жоюы мүмкін. Домалатпау керек. Жүкті қозғалудан сақтау керек екендігін көрсетеді. Келесі сурет – қабаттаудың шектеулігі. Жүкті қабаттаудың шектік мүмкіндігі. Осы жерден қысу керек. Жүктің қай жерден қысып алуға болатын жерін көрсетеді. Келесі сурет – қыспау керек. Тие өтсіру жұмысы кезінде жүкті қысуға болмайды. Қабаттап салу кезіндегі қабат санының кедергісі, қабаттағы ярустар санының шектеулігі. Келесі сурет. Тырмалы тиеуге болмайды, яғни тырманы қолданбау қажет екендігі көрсетіледі. Автокөлікті орналастыру және бекіту. Осы суретте көрсетілген, келесі суретте доңғалақ жүрістегі жүктерді орналастыру мен бекіту сызбасы көрсетілген. Бұл жағдайда Audi A6 автокөлігі 4 осьті платформада орнатылған, 2 жүк орны 3 проекцияда көрсетілген. Жылжымалы құрамды таңдау. Доңғалақпен жүретін жүктерді тасымалдау үшін платформа қолданылады. Олар ағаш бортпен тұтқамен жабдықталған. Олар жүктерді бекіту үшін арналған. Берілген жүкті тасымалдау үшін 4 осьті әмбебап платформаны таңдаймыз. Платформада қуатты қорғасын рама, ағаштан жасалған еден, шеткі жақтар мен лақтырып тастанатын борттар бар. Платформаның негізгі берілгенін көрсетейік. Жүк көтергішті 70 тоннаға дейін жоғарылатылған. Ось саны 4, тары 20,9 тонна, жалпы ұзындығы 14,620 мм, базасы 9720 мм, ені 2870 мм, ішкі өлшемдер ұзындығы 13300 мм, ені 2770 мм. Бортың биіктігі шеткі 400 мм, қырынан 500 мм. Рельс басынан еден деңгейіне дейін 1302 мм. Еден ауданы 36,8 метр квадрат. Рельске осьтен түсетін жүктеме 228 килоньютон. 1 метр жолға түсетін жүктеме 5,95 тонна. Бос күйіндегі ауырлық центрінің биіктігі 0,8 метрге тен. Габарит 0,1 Т, яғни ашық жылжымалы құрамға жүкті тие үшін ұсынылатын талаптар. Барлық вагондардың толық жүк көтергіштігі мен сыйымдылығын пайдалану. Жүкті тиеу мен бекітудің техникалық шарттарын сақтау. Үшінші, жылжуды болдырмайтын жүкті дұрыс және тығыз орнату. Төртінші, тиеу түсіру жұмыстарының өндірісін қауіпсіз және ыңғайлы қамтамасыз ету. Келесі суретте платформада ұзын жүктерді орналастыру жүргізіліп отыр. Осы талаптарға жүктерді тиеу және бекіту техникалық шарттарға сәйкес
жүкті ашық жылжымалы құрамға тиегенде олар дайындалу керек. Атап айтқанда, жүктің барлық жылжымалы бөліктерін бекіту, бактардан жанатын және суыту жүйесінен суды қиып тастау, тозудан сақтану үшін металл бетін майлау, жүктерде ауырлықтың центрін бояумен жағу керек. Жүк ашық жылжымалы құрамға жүйелі механизация мен автоматизация құралдарымен тиеледі. Сонымен қатар жылжымалы құрамды дұрыс дайындау керек. Вагонды қардың, мұздың, жүк қалдығынан тазартады. Қысқы уақытта вагонның еденінде жүк тіректері немесе төсемдері 1-2 сантиметр құрғақ құм шашылады. Жылжымалы және рама тиелуден құтылу үшін жүк салмағы вагон ұзындығы мен ені бойынша орнатылады. Осыдан жүктемеде айырмашылық надан аспау керек. 4 осьті вагон арбалары үшін 10 тонна, 6 осьті 15 тонна және 8 осьті 20 тонна. Арбаны тиеу жүк көтергіштігінің жартысынан аспау керек. Жүру кезінде вагонның тұрақтылығы қамтамасыз етілуі тиіс. Ол үшін вагонның жүк орындарының ауырлық центрін координаттары ара қашықтық 2-3 метр рельс басының деңгейінен және тиелген 4 осьті вагонның бетінің ауданынан 50 метр квадрат аспауы тиіс. Жүктерді платформада орнату. Жүк көліктері платформада симметриялы орналасады. Ауырлық центрлері рельс басының деңгейінен 1500 мм биіктікте және платформаның көлденен осінен 4900 мм ара қашықтықта орналасады. Платформа арбасының арбаларына түсетін ауырлық бірдей болады. Платформада жүк көліктері бойлық порттарынан бірдей ара қашықтықта орналасады. Платформада жүкті бекітудің есептеулері. Жүкті орналастыру және бекітудің амалдарын жасағанда келесі жүктемелер ескеріледі. Бойлық және тік көлденең инерция күштері, тік күштері, жер қысымының күші, тежеу күші және жүк салмағы. Айтылған күштер екі жағдайдағы есептеулерде жүкке максималды әсер еткенде ескеріледі. Бойлық инерция күші және тежеу күші, тік және көлденең инерция күштері, тежеу күші мен жер жүктемесі. Бірінші жағдай маневр дөнестен түркенде аз жылдамдықпен келе жатқанда вагондарды тежеу орындардың соғылу әсеріне сәйкес келеді. Екінші жағдай темір жол желісінде ең үлкен жіберілетін жылдамдықпен жүк пойызының қозғалысы. Жүктерді жүк пойыздарында тасымалдау үшін орналастыру және бекіту амалдарын есептеулері келесі күш өлшемдеріне қозғалыс жылдамдығы 90 және 100 км сағаттарына сәйкес келеді. Әртүрлі салмақтағы және өлшемдегі күш өлшемдерін анықтау үшін күштің салыстырмалы өлшемдері анықталған. Инерция 1 тонна салмаққа жер күші беттің 1 метр квадратқа әсер ететін. Есептеулерде тек жел алынады, өйткені жер жүктемесі бойлық бағытында бас локомотивпен қабылданады. Бойлық көлденені және тік күштерінің нүктесі болып жүктің ауырлық центрі, жер жүктемесіне әсер етуші нүктесі, жел әрекетіне душар болған ауданның ауырлық центрі болып саналады. Платформада жүк сенімді бекітілу үшін оған әсер ететін күштерді анықтау қажет. Бойлық инерция күшін анықтау. Бойлық инерция күшінің өлшемі вагонның тиелу дәрежесіне ғана емес, сонымен қатар бекіту түріне де байланысты. Сондықтан да күшті анықтау алдында бойлық орын ауыстырудың қандай бекіту түрі болатынын білу қажет. Бойлық және көлденен бағыттағы екеліс күшін анықтау вагон беті мен басқа да жүктердің беті мен жүктің екеле қозғалып, жылжуына сырғанау екеліс күші кедергі болады. Оның шамасы көптеген факторларға тәуелді. Күйі, жанасатын беттердің өлшемдері мен температурасы, қысымы, орын ауыстыру жылдамдықтары және тағы да басқа. Вагон еденінде жүктің орын ауыстыру кезіндегі кедергісі айтарлықтай деңгейде тек вагон мен жүктің жанасатын беттерінің материалына ғана тәуелді емес. Сонымен қатар беттердің күйіне, яғни
ластану деңгейіне, майлануына және тағы да басқа сипаттарға тәуелді екенін елеу керек. Жанасатын беттердің маймен, мазутпен майлануы, сонымен бірге олардың ылғалдануы және мұз басуы дереу үйкеліс күшін төмендетеді. Беттердің құммен, үгінділермен, күйінділермен себілуі керісінше үйкеліс күшін ұлғайтады. Сондықтан вагон еденін және жүк бетін лайдан, майланудан мұқият тазартып, оларды құммен, металл үгінділерімен, уатылған күйінділерімен сеуіп, сонымен қатар әртүрлі шаралар қолданған жөн. Мысалы, еден мен жүк арасындағы үйкелісті күшейтетін тікенді металл пластина. Үйкеліс коэффициентін таңдауда тасымалдаудың белгілі бір нақты шарттары ескеріледі. Вибрацияның болуы, жүк бетінің және вагон еденін ылғалдануы және мұз басу мүмкіндігі, жүктерді бекіту тәсілдерін таңдау. Жүкті бекіту оның конфигурациясына байланысты құрылады. Тасымалдау кезінде жүктің ауып кету мүмкіндігін тексеру үшін жүктің ауып кетуіне қарсы беріктілік запасының коэффициентін есептейміз. Машиналар артқы доңғалақтары тежеулі болғандықтан олар сырғанамайды. Олар тек платформадан бойлай және кесе көлденен жылжулары мүмкін. Одан басқа поезд 90-100 км сағат жылдамдықпен келе жатқанда ресорланған бөлігінің бүйірінде тербелістер болуы мүмкін. Ресорларды айыру және тағы да басқа тәсілдерді қолданып, бұл тербелістерді созулардың ресорланған бөлігін бекіту арқылы болдырмауға болады. Әрбір машинаның ресорланған бөлігінің тербелістерін жою үшін алдыңғы және артқы ресорларды айыру керек. Машиналарды бекітуді төмендегідей жүзеге асырамыз. Бойлық жылжулардан сым созулармен, көлденең жылжулардан созулармен бірге берік келтектермен. Жоғарыда табылған екі бағытта да созуларға әсер ететін күштерді ескеріп, және салыстыра отырып, әсер ететін күштің максимал мәні бойынша таңбалауларды анықтаймыз. Әрбір машинаның алдыңғы және артқы осьтері үшін созулардағы әсер ететін күштер шамамен бірдей деп алып, диаметрі 5 жіптен 8 мм болатын бірдей сым созуларды таңдаймыз. Келесі суретте бекітпелер түрлері көрсетілген. Яғни бекітпе бекіту элементі бір шеті жүкке, ал екінші шеті вагон шанағына бекітіледі. Бекітпелер ауыр жүк машиналарының астарына орналастырылып қойылады. Келесі суретте табанды бүренелерді орналастыру мысалдары. Ашық жылжымалы құрамның үстінде ауыр жүк машинасы орналастырылған. Оның доңғалақтарының астарында табанды бүренелер орналасқан болатын. Олар жүк машинасының жылжып кетпеуіне күмән келтіреді. Бұл суретте тартпалардың орама тартпаларының және бүренелердің орналасу шарттары көрсетілген. Келесі суретте ұзын жүктерді платформаға орналастырған кезде қойылатын ағаштан жасалған төсегіштер түрі көрсетілген. Сонымен тасымалдауды ұйымдастыру, жүктердің қасиеттерімен және олардың көліктік сипаттамаларымен тығыз байланысты. Теміржол көлігінде тасымалдауды ұйымдастыруда теміржолдық және жөнелту таңбаларын дұрыс пайдалану және жазу маңызды орынға ие. Таңба мен әртүрлі қауіп белгілері жүктердің тиеу, түсіру, тасымалдау және сақтау шарттарына сәйкес анықталады.